Сәлем, Әсия! Сәлем! Қалың қалай, Әсия? Сәлем, Зерек, Әмина. Менде бәрі жақсы. Өздерің қайдан келе жатырсыңдар? Біз достарымызға жаңа кітапты таныстырмақшымыз. Ал өзің не істеп отырсың? Мен Қарға мен Тотықұс атты ойыншықтармен ойнап отырмын. Мәссаған, Зерек! Әсия біздің бүгінгі кейіпкерлеріміз туралы біледі екен. Мынауың жақсы болды ғой, Әсия. Ендеше, оқырмандарымызды көп күттірмей, кітапты тезірек таныстырайық. Қайырлы таң, достарым! Қалдарың қалай, кішкентай менің достарым? Біздің бүгінгі өздеріңе таныстыратын кітабымыз Қарға мен Тотықұстың бастан кешкендері деп аталады. Бұл кітапта қарға мен тотықұс алып тауларды аралап жүреді. Тотықұс досы қарғаға өзін бір құбыжық шақырып жатқанын айтады да, жоғалып кетеді. Тотықұс қайда кетті деп ойлайсыңдар, достар? Қарға болса, оны шарқ ұрып іздейді. Жолда неше түрлі оқиғаларға тап болады. Достар, сендер қалай ойлайсыңдар? Қарға Тотықұсты таба ала ма? Қарға мен Тотықұстың басынан қандай жағдайлардың өткенін білгілерің келе ме? Ендеше, біздің кітапханамызға келіңдер. Біздің мекен жайымыз Космическая көшесі 6-2. Сондай-ақ, өздеріңді қызықтырған сұрақтарың болса, біздің электронды поштамызға хат жолдаңдар. Келесі кездескенше, балалар! Сау Сау болыңдар, болыңдар, достарым! достарым!